Достар, менің атым Тина. Мен сіздер тылсым дүние дегенге сенесіздер ме? Ал мен жоқ, сенбеймін. Өйткені ол жай әшейін ғой. Бірақ бір күні біз жаңа үйге көшкен кезде ағам екеуміздің басымыздан қызық оқиға өтті. Ағамның бөлмесіне қасына келіп біреу отыратын, есік кішкене ашылатын. Мен ағам екеуміз шамалы қорықтық, бірақ қорықтық дегенде мен онда қорқақ емеспін. Біз қарапайым басымыз анам, әкем, мен және де ағам. Біз бұрын әдемі ауылда тұратынбыз. Одан кейін бір шаруаламен қалаға көштік. Біз 2 этажды үй алдық. Ағам оның қасында кафе бар, үйдің қасында үлкен ағаш бар, аурухана бар, шопинг жасайтын үлкен магазин, пиццерия, көптеген магазиндер болды. Ағам екеуміз бірден 2-ші қабатқа көтеріліп өз бөлмелерімізді таптық. Ағам енді біздің жеке бөлмеміз болады деп қуанып кетті. Біз екеуміз 2 жақтық бөлме алдық, және де ол бөлмелер өзімізге қатты ұнады. Тез заттарымызды жайғастырдық. Бірақ бастапқы күндермен бұл бөлмеге онша үйренбедім. Түнде мүлдем ұйықтай алмаймын. Өйткені жаңа үй, жаңа бөлме болғандықтан ба, онша ұйықтамадым. Кейде мен одан кейін 1-2 аптадан кейін мен қалай ұйықтауды таптым. Мен оған дейін ағамның қасына жатқым келетін, бірақ ағам мені бөлмеден қуып шығатын. Өйткені ағам үйге жаңа келгендіктен жалғыз жатқысы келеді. Ағамның қасына мен де жатайыншы, мен ол бөлмеге әлі үйренбедім, және де қорқатын секілдімін деп айтсам да, оны мені тыңдамайтын. Бірақ енді мен наушник тағып ұйықтайтын болдым. Ұйықтар алдында құлағыма наушник тағып қоямын да жата беремін. Ұйықтап бара жатсам музыканы өшіріп қоя саламын да еш уайымсыз ұйықтай беремін. Бұл жақсы болды. Бір күннен кейін ағамның көңіл күйі түсіп кетті. Дастархан басында не болған? Ол бөлмеге жата алмаймын деп айтты. Біз таң аң-таң болдық. Менің бөлмемде біреу жүрген сияқты дейді. Содан кейін ол залға жататын болды, өзінің көрпесімен, жастығымен барып телевизор көргім келеді деп сылтау айтты. Телевизор көргім келеді деп түнде телевизор қосып қойып жататын. Мен бір кезде түнде оның қасына жаймен бардым да, айтшы, сен не болды деп едім, ол айтты. Түнде менің қасыма біреу келіп отырады деді. Мен қатты қорықтым. Сен не сенбейтінен ғой, өтірік айтып тұрсың ба деді. Бірақ мен оған көмектеспекші болдым. Оған мен бөлме көмектесемін және түнде бақылаймыз дедім. Ағам маған керек емес деді. Неге деп менің бөлмемде бір құбыжық келеді, түнде қасыма отырады, есікті ашады дейді. Содан кейін мен күліп жүріп, сен шылығың сасық қой, ол сен келе жатып қашып кетуі мүмкін дедім. Бірақ ол шынымен де ол түнде менің қасыма келіп отырды дегеннен кейін менің жүрегім қатты ұшып кетті. Және де ол 2-ші қабатта деді. Түнде есік ашылады, аяқтың іздері естіледі, және де менің қасыма келеді деді. Сонда қорқынышты нәрселер айтты. Бірақ мен шынында да қатты қорқып кеттім. Өйткені ол менің бауырым және де ағам болғандықтан ойлаймын. Ойлаңыздаршы, түнде сіздердің қастарыңызға біреу келіп отырса. Менің ағам дәл солай болғанда көрпенің астына жаймен тығылыпты. Жаймен тығылып қатты қорқа отыра берген. Мен де қатты қорықтым. Сөйтіп құрбыма да айтпақшы болдым. Ағам бір күні түнде қасыма келді. Бірақ мен ұйықтатқанды көріп кетіп қала беретін екен. Ол интернеттен көптеген жын шайтандар, елестер туралы көріп қатты шошынған екен. Содан кейін ағам қатты шошыды. Түнде келесі күні қайттан есік кішкене ашылды. Ағам оны қайтадан маған айтты. Ол маған көмектесуімді сұрады. Мен әрине келістім. Бірақ не істерімді ондай білмедім. Менің бір құрбым бар, ол жын шайтандарды қууды бәрін білетін. Мен құрбыма бәрін айтып бердім. Ол зомбилар жайлы көп нәрсе
және құбыжықтар жайлы айтты. Мен шамалы оны есі алжасқан деп ойладым. Өйткені ол прям өзі сондайларды көрген адам ұқсап сөйлейтін. Бірақ иә, мен оның кейбір сөздеріне сенетінмін. Ол бұрын біз тұрған үйде бір қарт әже болған деген. Оның балалары оны зұлым және де есінен алжасқан деп тастап кеткен екен. Содан кейін ол әже менің ағама тиісіп жүр екен. Яғни ол оның үйі болғандықтан ең керемет бөлмесіне жатып алғандықтан шығар. Менің құрбым ол жайлы айтып, өзінше болып отыра берді. Сосын ол кешкісін біздің үйге кеп, сол бөлмеге дәл сондайларды оқыды. Дәл сол керекті және де жын шайтандарды қуатын дұғаны оқыды. Ол оқыватқан кезде менің ағам қасынан мені кешір деген сияқты нәрселерді айтып өтті. Мен ол негізі оның көз жұмып не қылу керектігін мен көзімді ашып біріне қарадым. Бірақ ағамның қасына ол қайтып келіп отырды. Мен білмеймін ол неге кетпейтін, қандай жын шайтан өзі. Бір күні түнде таңертеңгісін біз оны ата-анамызға айтамыз деп шештік. Ағам түнде жаман қорыққанын жеткізіп айтты, оның шамалы ауырып тұрғанын білдім. Құрбымды қайта шақырып ішін аластатуға көштік. Мен бәрін ата-анама айттым. Ата-анам баста сенбеп еді, арт жағынан сөйтіп ағам қызуы көтеріп ауырып қала жақтады деп айтып едік. Олар шамалы камера қоймыз керек сияқты деді. Дәл сол күні біз ағамның бөлмесіне камера қойдық. Ағам қатты шаршағандықтан бірден ұйықтап қалды. Және де келесі күні біз компьютерден оның сақталған видеосын қарадық. Ағам екеуміз қатты аң-таң болып қарадық. Анам да бүйтіп ойланып қарап тұрды. Ол бірінші былай өтті және де былай өтті. Бір кезде анам маған сен не ағаңмен ойнағың келіп жүр ме деді. Сөйтсем мен бұл үйге келгелі айгезі ауруына шалдыққан екен. Ағам маған қатты ұрсып берді. Сен менімен ойнағың келіп жүр ме деп. Мені содан кейін отбасым психологқа жіберді. Өйткені мен айгезі болып ағамды бір ай бойы шошытып жүр екенмін. Мен оны негізі өзімді білмеймін, ұйықтап жатқан адам не біледі. Амал жоқ, енді психологқа барып өзімді өзім тексеріп жүрдім. Содан кейін анам мен төсегінің алдына сулы шөберек қойып қоятын. Мен айгезі болып тұрған кезде сол сулы шөберек басып оянып кететін. Достар, егер де сіздерге менің бұл видеом қызық болса, лайк басып, арнаға тіркеліп, комментария жазып кетуді ұмытпаңыздар. Егер сіздердің де бастарыңыздан осындай оқиға өтсе, комментарияға жазып кетіңіздер. Және де пікірлеріңізді қалдырыңыздар.